Солтүстік Қазақстан облысындағы Сергеев су қоймасы 80% толып тұр. Бүгін үкімет басшысы Олжас Бектенов өңірге сапар аясында аталған нысанды өз көзімен көріп, жұмысымен танысты. Қазір су торабының толу деңгейі қалыпты және штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Дегенмен су қоймасы орналасқан аумақта саяжайлардың барын ескеріп, премьер-министр жауаптыларға тиісті тапсырма берді. Өздеріңіз білесіздерінде еліміз бойынша су тасқыны болып жатыр қазір кейбір өңірлерінде. Сондықтан қазір жеке құрам техника барлығы жұмылдырылды, бірақ та енді жағдай күрделі. Барлық жұмыстар қазір жүргізіліп жатыр. Зардап шеккен адамдарды көмек көрсетіледі. Көмексіз, үкіметтің көмегінсіз, назарынсыз ешкім қалмайды. Сондықтан осы солтүстік Қазақстанда да осындай шаралар қабылдау керек.